Сәлемдес физик, байланысты тағы да Шареген ағай. Бүгінгі сабақта біз формула түрлендірудің жоғары деңгейін қарастыратын боламыз. Так, түбір және де иррационалдықтан құтылу. Бүкіл вкусняшкаларыңды дайындап қой, біз сабақты бастаймыз. Жалпы түбір астында 16 деген не? Түбірдің мағынасы не? Қандай да бір квадратталған санның несі, мәні ғой, айтқан кезде 3-тің квадраты бұл бізде 9 дейтініміз, немесе осы 9-ды қайдан шығаруға? 9 дегеніміз бұл түбірдің астында 81. 81 дегеніміз бұл не? Бұл дегеніміз 9-дың квадрат деген сөз, түбір астында 16 дегеніміз бұл 4-тің квадрат деген сөз. Сегізінші бұдан 4 деген сан шыға қойды. Енді бұның мағынасын қайдан білсек болады? Негізі түбір дегеніміз бұл жағдайда қандай да бір дәреже ғой. Яғни мысалы x деп алатын болсақ, бұл x-тің мына жерде 2 деген сан негіз жазылмайды. Сол 2-ден 1 дәрежесі деген. Бір қайдан пайда болды десең, мына x-тің ішіндегі дәреже. Енді осы затты біз ұбт-да қалай қолданамыз? Мысалы, менде жылдамдық тең болады, Торричеллидің формуласы бар еді, алдыңғы сабақта да қарастырған. Түбір астында 2 осы жерден маған ашты табу қажет болсын. Түбір болғаннан кейін біз екі жақты да квадраттаймыз. Сонда бізде v квадрат тең болады 2gh. Неге квадраттаймыз? Потому что мына жерде квадратталған түбір деп аталады. Есе көп болатын болса 3-тің дәрежелейтін едік, физикада бәрі квадратталған. Сондықтан осы жерден h табатын болса, көбейтілген 2g-міз мына жаққа бөлініп барады. v квадрат бөлемін 2g болып барады, сонда h. Нормальный түрі келіп жазатын болсам, h тең болып кетеді, v квадрат бөлінген 2g. Таныс па? Егер бұлай болса ше, бұл уже молекулалық орташа квадраттық жылдамдығы, жерде v тең болып кетеді, түбірдің астында 3rt бөлінген малярлық масса бар. Осы жерден бізден t-ны табуға жетіп болады көп жағдайда ше, өйткені малярлық массаны беріп қояды өздері. Енді t-ны қалай табамыз? Екі жақты квадраттаймыз тағы. 3rt бөлінген малярлық масса. Осы жерден t-ны белгісіз деп болатын болсақ, бөлініп тұрған малярлық массамыз көбейтіліп барады v квадратқа, бірақ көбейтіліп тұрған 3r-міз бөлініп бара салады. Т өзі жалғыз қалып қояды. Сонда т тең болып кетеді, нормальный түрге келтіретін болсақ, v квадрат көбейтілген m бөлемін 3r. Яғни осындай формулаға жетіп алады екенбіз. Қайталап айтамын, алгоритм бірінші екі жақты квадраттаймыз, потом уже как бөлшектер ретінде жұмыс жасай берсек болады. Немесе математикалық маятникте, мысалы L табу керек болады. Т тең болып кетеді 2π түбірдің астында L бөлінген g. Осыған ұқсайтын тағы да Т тең болып кетеді 2π түбірдің астында m бөлінген k деген формула бар. Яғни осы жерде массаны табу керек болады, немесе L-ды табу қажет болады. L түбірдің астында болғаннан кейін екі жақты квадраттаймыз. Мен жазып қойсайын. Екі жақты квадраттаймыз. Бәрін квадраттаймыз. Естерінде болса, AB квадрат дегеніміз бұл A квадрат көбейтем B квадрат, дұрыс па? Яғни жеке-жеке квадратталады дегенім ғой. Сонда T квадрат тең болып кетеді. 2-нің квадраты 4 болады. Пи-дің квадраты жаза береміз, бірақ пи-дің квадраты жуық шаммен ағанда біз оны 10 деп ала береміз. Айтпақшы, g-да жуық шаммен ағанда 10 негізі. L бөлінген g. Осы жерден L-ді белгісіз деп отырмыз біз. L-ді белгісіз деп алатын болсақ, онда t квадратқа бөлініп тұрған g-міз көбейтіліп барады, бөлеміз 4π-дің квадратына тең L. Яғни нормальный түрге келтіретін болсақ, сонда L тең болып кетеді, t квадрат көбейтемін g бөлемін 4π-дің квадрат. Яғни осындай түрге келтіреді екенбіз. Яғни ұбт-да сұрақтар келеді, периоды мынанша дейді, потом сен математикалық маятник жібінің ұзындығын тап деген есептер келеді, мысалы мынау сияқты. Тербес периоды 4 секунд болатын математикалық маятниктің ұзындығы дейді. Жаңызды қолдан жереміз, t тең болып кетеді 2π, түбірдің астында L бөлінген g, екі жақ квадраттаймыз. Сонда t квадрат тең болып кетеді 4π квадрат көбейтем L бөлінген g, L тең болып кетеді осы жерден t квадрат көбейтем g бөліп тастаймын 4π-дің квадратына. Бағана айттым, π-дің квадратымыз 10 деп ала бердіп, 4-ті квадраттаймыз, сонда t ғой өйткені. Көбейтем 10 бөлемін 4 көбейтемін 10, ондар кетіп қалды. Мына 16-ға тең бөлемін 4-ке тең болады 4 метр екен. Міне, осылай біз B ответін белгілей алсақ болады.
қалай көмектесе жатыр ма? Формуланы түрлендіру базалық деңгейден бастап осы деңгейге де жеткен сен красавчиксің. Әрине біз бұл толық осы емес, тағы да ары қарай жоғары деңгейлер бар. Сондықтан осы жерден тоқтап қалмай, осы жереді деп қалған деңгейлерді де қарап шық. Жақсы ма? Қалған мүмкін болатын жағдайларды қарап шық. Енді жігіттер қыздар, біздің оқушылар, FM онлайн оқушылары, Шаринген шәкірттері бұл есепті деп шығара салады. Себебін түсіндірейін. Жалпы физикада белгілі бір тұрақты заттар бар. Енді бізде ұзындығымыз қара. Шаринген әдісін көрсетіп жіберейін. 1 метр болатын болса, онда оның периоды ол 2 секунд. Мынаны жаттағаш просто. Мынаны как тұрақты ретінде жаттағаш. Кім айтты десе, Шаринген аға айтты. Енді қара. Негізгі формулада 2π түбірдің астында L бөлінген G. Егер менің периодым, мына жерде 4 секунд қой, 2 секунд өсетін болса, онда менің ұзындығым өседі. Қарасаң, мына жерде 2 секунд, мына жерде 4 секунд. Периодым 2 есе өскен. Бірақ период 2 есе өсетін болса, мына жерде есінде болады, 2 квадратты алады. Сол кезде менің ұзындығым 4 есе өседі. Яғни мен аламда 4-ті бірге көбейте саламда 4 деп белгілей салам. Мұнаның барлығы негізі мида жүреді. Бұны жазудың да қажеті жоқ. Қарайсында 1 метрде 2 секунд еді ғой. 4 метрде, значит, ұзындығым 4 есе артса, периодым 2 есе артады деймін да, и фук деп қоя салам. Яғни бұған примерно 2-3 секунд уақыт керек. Әрине саған не болып кетті мынау деп ойлауы мүмкін, не болып кеткендігін курста толық түсіндіріп беретін боламыз. Мұндай заттар тек қана тербелістерде ғана емес, физиканың почти бүкіл тақырыбында бар. Так, иррационалдықтан құтылу. Мысалы, сенде математикада, екінші әдіс, 1 бөлінген түбірасы 2 деген дүние бар. Жаттамаған болсаң ештеңе етпейді. Яғни иррационалдықтан құтылу дегеніміз бұл астындағы түбірден құтылу деген мағынаны білдіреді ғой. Алымы, бөлімі деген сөздер маған қатты ұнамайды просто. Асты үсті деген маған өзіме жаныма жағады. Солай болса, давай лайк басып кет. Енді біз не істейміз? Түбірден құтылу үшін, яғни түбірасты 2, мен түбірден құтылу үшін мен оны түбірасты 2-ге көбейтуім керек. Сол кезде менде кәдімгі 2 деген сан шығады, дұрыс па? Сондықтан мен аламда мынаны 1 бөлінген түбірасты 2 дегенді астында үстінде 1-ге көбейткенде ештеңе өзгермейді ғой. Астында үстінде түбірасты 2-ге көбейтіп тастаймын. Сонда үстінде 1 көбейтілген түбірасы 2-де түбірасы 2, мына жерден уже түбірасында 4 шығады. Бұл дегеніміз түбірасы 2 бөлінген 2 деген мағына. Бұл дегенім негізі синус 45 градустың мәні ғой. Түбірасы 2 бөлінген 2 деп болатын едің ғой. Бұны кейде басқаша 1 бөлінген түбірасы 2 деп беретін. Білмеген болсаң жаттап ал. Енді ОБТ-да қалай қолданамыз? Кей жағдайда негізі G, яғни бұл математикалық маятник Юпитерде деуі мүмкін, Марста деуі мүмкін, хоть даже Айда деуі мүмкін ше. Сол кезде сен жерде G-ді тауым керек болады. Яғни Т тең болады 2π түбірдің астында L бөлінген G-дан сен G-ді тауым керек болады. Жақсы ма? Түсіндіре алдың ба? Алгоритм өзгермейді. Т квадрат тең 4π квадрат, екі жақта да квадраттаймыз. G екеуі біріне кері пропорционал. Кері пропорционал болса, және мәшіндесінде орындан алмастыра саласың. Осылай қалып қояды. Тура осыған ұқсайтын тағы да не бар дейтін болсаң, омега тең болып кетеді. Түбірдің астында К бөлінген М деген бар. Кейде саған М-ді табу қажет болады. Яғни ол кезде тағы омега квадрат дейсің. Тең болады К бөлінген М. Екеуі біріне кері пропорционал. Сондықтан масса тең болып кетеді К бөлінген омеганың квадраты. Мен осындай да форма бар. Немесе тағы да қандай бар дейтін болсаң, омега тең болып кетеді 1 бөлінген түбір астында L-сы деген бар. Осы жерден саған сыны табуға қажет болады. Кейде екі жақты квадраттап жібересің. Яғни омега квадрат тең болады 1 бөлінген просто L-сы. Осы жерден сыны тапсаң, с тең болып кетеді 1 бөлінген омега квадрат L бола салады екен. Мұны үйреніп алдым деп ойлаймын. Енді тек есебі ғана қалды ғой. Есеп шығармастан бұрын айуан есеп бар негіз. ОБТ 2023-тің, яғни бүкіл Қазақстанның оқушылары қиналған тақырып бар екен. Тест центрінің айтуы бойынша бұл салыстырмалы теория элементтері.
осы жерден мен қайттан көшіп жазайыншы мына жерге саған. Мінекей m тең m0. Жылдамдық егер жарық жылдамдығына жуықтаса деген есептер бар өздері негізі. Бөлек әңгіме негізі. Бөлек әлем ғой олар ше. 1 минус v квадрат бөлемен c квадрат. Саған мынаны тап дейді ғой. Айбай дейсің ғой. Не, нормально. Не істейтін едік? Алгоритм қандай? Екі жақты квадраттаймыз, дұрыс па? Шошыма? Түрі оттай береді бұлардың. Сонда бізде екі жақ квадраттамасақ та қойсақ болады негізше. Ең ыңғайлысы бұл ең ыңғайлысы. Мына екеуі бір-біріне қандай пропорционал? Яғни мына түбір және масса бір-біріне қандай пропорционал? Мынау кері пропорционал. Не істейтін едік? Екеуін алмастыра саламыз, дұрыс па? Так, түбірдің астында 1 минус v квадрат бөлемен c квадрат тең болады m0 бөлінген m. Таптық. Енді екі жақты квадраттай саламыз. Сонда менде 1 минус v квадрат бөлемен c квадрат тең болып кетеді m0 бөлінген m сыртында квадрат тұра берсін. Енді біз мына екеуін орнын алмастырамыз. Өйткені минус бар ғана жерде. Минустан құтылуымыз керек болады. Сонда 1 минус m0 бөлінген m сыртында квадраты тең болып кетеді v квадрат бөлінген c квадрат. c квадрат лишний, оны қойып жібереміз. Сонда бізде c квадрат жақшаның ішінде 1 минус m0 бөлінген m соның квадраты және үлкен жақшаны қойымыз керек болады. Тең болып кетеді v квадрат. Квадраттан құтылу үшін біз барлығын түбірге алып жібереміз. Барлығын түбірге алып жіберетін болсақ, онда c квадрат 1 минус m0 бөлінген m сыртында квадрат және үлкен жақша тең болып кетеді v, бірақ мынаның барлығы түбірдің астында. Осы жердегі c квадратымыз енді квадрат болғаннан кейін шығып кетеді да, мен кеттім дейді. Сосын түбірдің астында мына балаша қалып қояды. 1 m0 бөлінген m квадрат. Бірақ квадратпен ауқысқармайды, потому что арасында минустан батыр. Тең болады v-ға. Міне жігіттер қыздар, сонда бұның формасы осындай болады екен. Нормальный түрге келтіретін болсақ, v тең болып кетеді. С түбірдің астында 1 минус m0 бөлінген m сыртында квадраты бола салады екен. Бұл күнге қалай жеттім дейсің ғой? Ну, жеттің енді. Бұл енді қара, жоғары деңгей түсінбеген болса, осы видеоны қайта көріп ал, жақсы ма? Және де мына есепті саған шығаруға беремін. Мына есеп саған ұбт-да жылда кеп қалу мүмкін, өйткені қайталана беретін тапсырма. Шығарып комментарийға өз жауабыңды жаз, кейінірек мен өзім осы есептің шығару жолын бөлек видео қылып салатын боламын. Қайталап айтам, бірінші шығарсаң да міндетті түрде жауабын жаз, 1000-шы шығарсаң да жауап міндетті түрде жаз. Және де ұнаған болса лайк басып достармен бөліс. Ал егер саған ұбт-да нақты келетін формуланың тізімі қажет болатын болса, телеграмнан скачать етіп ал. Сенімен қоштаспаймын. Келесі сабақта не болады екен дейтін болсаң, келесі сабақта тағы да жоғары деңгей талдаймыз. Логарифм мен көрсеткіштер физикада формула түрлендіруде қалай кездеседі, соны айтып беретін боламын. Сондықтан келесі видеоны да жіберіп алма. Келесі сабақта күтемін.